сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгінгі қарайтын тақырыбымыз әбілхайыр хандығы яғни ә, жалпы әбілхайыр ханның билік ету жылдары мың төрт жүз жиырма жылдары осы ә, біздегі ә, ақ ордадан ытырап шыққан әбілхайыр хандығын құрған яғни осы мың төрт жүз жиырма билеген әбілхайыр ханды құрып кеткен әбілхайыр хандығы деп айтам әбілхайыр хандығы жалпы әбілхайыр хандығына тиесілі басқа да атаулар олар шайбани ұлысы өзбек хандығы әбілхайыр хандығы қыпшақ хандығы деп ата... осындай бір атаулармен де аталады екен жалпы шайбани ұлысы алып жатқан аймақ жазда таудың бөктеріндегі тобыл ырғыз жайық өзендерінің аралығы қыста арал теңізінің өңірінде шу сарысу өзендерінің бойында және де сырдың төменгі ағысында алып жатқан хандықтардың бірі екен жалпы жошы ханның ұрпағы болған билеуші ол бізде осы әбілхайыр хан әбілхайыр хандығында ә, астана болған астана рөлін атқарған мимик, ә, жалпы қала ол бізде сығанақ қаласы яғни астана рөлін атқарды және де ә, 1428 жылы батыс сібір әбілхайыр хандығының аумағына өткен екен ә, жалпы әбілхайыр ханның мың төрт жүз жылы екі деген жерде тоқа темір ұрпақтары мен әбілхайыр хан арасында шайқас болады бұл шайқастың нәтижесінде әбілхайыр хан жеңіске жетеді және де мұстафа мен әбілқайыр хан арасында болған шайқас атбасар маңында мың төрт жылы өтеді екен бұл шайқастың нәтижесінде де әбілқайыр хан билікке жеткен екен мың төрт жүз жылы сығанақты басып алады және де негізгі жалпы көзін тіккен жерлер ол сыр өңірі мен қаратау жоталары болған екен және де Әбілқайыр хандығының сахнадан жойылуға негізінен әлсіреуіне түрткі болған нәрсе ол м мың төрт жүз жылдары сығанақ түбінде үстемір тайшыдан жеңілуі яғни үстемір тайшы деген бұл ойрат ойраттардан жеңілуінен жалпы әлсіреген екен әбілхайыр хандығы негізінен 92 екі рудан тұрған осы елу алтыншы елу жетінші жылдары сғандақ екен жеңілгеннен кейін бөлініп бізде керей мен осы хандықтан бөлініп қазақ хандығын құруға күштерін салады екен